Досым, алдын ала мен саған айтқым келіп отыр, өтініш, біреуден ұрладым деп жазбашы. Мен өзім тапқан нәрсем, өтініш, досым. Анау біреуден ұрладың, не плагиатчиксің, неге андайсың деп, достар, өтініш, дизлайктарыңызды баспаңдаршы, лайктарыңызды басып кетіңдерші. Мен сіздерге тырысып, достар, видео шығарып жатырмын, ал сіздер бағаламайсыздар, достар. Давайте бағалап, смело лайк басып, арнаға тіркеліп кетейік, достар. Мен ешкімнен ұрлаған жоқпын, достар, шынымды айтайын. Давайте осы видео 100 лайк жинасақ, көп. Ассалаумағалейкум, құрметті достар, сіздермен бірге мен, яғни Қазақ Бро. Біздер бүгін, достар, жаңадан видео шығарып тұрмыз. Бұл, достар, челлендж рубрика емес, достар, я, короче, біздер бүгін, достар, мынау білесіздер не тұрғанын, достар, мына жерде, иә. Енді сіздерге бұны айтпай ақ қояйын, атын кім біледі, достар, жазып кете салыңдар, достар. Короче, достар, біздер бүгін көріп тұрғандарыңыздай жаңадан, жаңағы айтқандай, айтпай ақ қояйын, шыдан басталатын, достар, астафиралла, бисмилля, бисмилля. Короче, достар, мен сіздерге біз осыны көрсететін боламыз, иә, достар, әрине, ана тіркеліп және де мынау не подписчигінің не аман болсын, достар. Давайте смело лайк басамыз, достар, арна тіркелеміз. Ал, достар, біз видеомызға кеттік. Я, достым, егер видео басып өтемін, саған один из бет деп қой, оны өйтіп айтып құрсын. Короче, достар, мен сіздерге көріп тұрғаныңыздай бірінші мен сіздерге мына жерде көрсететін мынау, достар, мен осы үйде қазір не өзім сол үшін, достар, қорқып отырмын түсіруге, білесіздер, бәрі қорқады, достар, иә. Достар, мынау не, мынау не, достар, білетін болсаңдар айтып жіберіңдер, а, білесіздер ғой, не екенін. Сосын, достар, мына жақта қараған кезде мынаны көріп қалдым, достар, мынау вообще не? Мынау вообще, достар, мен түсінген жоқпын, мынау басқа ұқсайды әйтеуір. Бір басқа ұқсайды, достар, иә. Мына жақта адамдар бар екен, шамалы. Мынау өтіп тастасын тез-тез. Короче, достар, мынаның үстінде, достар, мен тағы мынандай көрдім, достар, мынау не, достар, көріп тұрғаныңыз бір шал, достар, шал сияқты отырған сияқты, достар, мына бас, мынау не дене көріп тұрғандарыңыз, достар. Мына жақындаса, достар, шамалы қорқынышты екен, достар. Біз осы ар жағына барып көрейік, не бар екен, достар. Бұл жақта, достар, бәрі сондай, міне. Мына бас, достар, мынау да бас, кітте бас сияқты, мына көріп тұрғандарыңыз дене. Мен мынау да, достар, дәу бас көрдім, өте қорқынышты, не үшін істегенін білмеймін. Достар, көріп тұрғандарыңыз, ё, вообще қорқынышты, достар. Мына вообще, достар, не екенін түсінбедім, мынау не? Достар, сіздер жазып кетіңдерші, достар, өтініш, егер артық тұрса шығып жатса кешірім сұраймын. Мынаны жазып кетіңдерші, достар, не? Түсінбедім, достар, мен аны. Бұл жақта бәрінде сондай, достар, әйтеуір көріп тұрғандарыңызды, ема, достар, өте қорқынышты. Йо, достар, вообще, вообще қорқынышты ғой. Достар, бұндай видеоға роликқа смело лайктарыңызды басып кетуіңізді сұраймын, өйткені сіздер лайк басқандарыңыз өте көп. Енді, достар, мен қорқып тұрмын, бұл не екенін, короче. Короче, басқа жаққа баратын боламыз. Кеттік. Достар, иә, мен ойлап жүрмін де, ұрладың мынандай деп ше, өйткені достар, бәрі осындай қылып түсірді, бәрі ұрлады, білесіздер. Короче, достар, мына жақта мені көріп қалғандарыңызды көріп тұрдыңыздар, достар, міне, мынау не, достар, мынау не, йо, достар, мынау не? Түріне достар, қорқынышты бір хомякқа ма ұқсайды, достар, иә, мынау. Мына екі көзі, мына қараңдар, стрелканы қарап, мына екі көзі, мына екі көзі, иә. Мына мұрны, мына ауызы, достар, көріп тұрсыздар ма? Өте қорқынышты, достар. Бұл, достар, Сентозаның не жанында тұр осындай бетон, короче, осының артында, осының астында осындай көріп тұрғандарыңыздай хомяк тұрады, достар, білесіздер ме, ема, достар, өте қорқынышты екен. Иә, бұл видеоға қалай лайк баспайсың, достар, лайк басып кетейік, ема. Бүгін, достар, бұның аты не, бұл вообще не суретті көріп тұрғандарыңыздай, бұны, достар, бәріміз комментарийға жазып кетейік, бұл не болады, достар. Сосын, достар, не, кімге осы видео ұнаса, смело лайк басып, ана тіркеліп кетейік. Өйткені мынандай не болды, достар, вообще түсінбей тұрмын, мына қасқыр ма, кім, хомяк па, или мынау вообще волк па, дым түсініксіз әйтеуір. Осы біз үшінші, орын, иә, достар, көріп тұрғандарыңыздай, міне бізде мына жақта, Пащино жақта, мост жақтарда, достар, міне мынандай шал бар, достар, көріп тұрғандарыңыздай. Мен шамалы алысқа барайын, достар, қазір көрсетемін сіздерге, достар. Міне бізде мынандай шал бар, міне екі көзі тұр, достар, мынау мұрны ма, мынау сақалы ма, не әйтеуір. Достар, өздеріңіз, мен, а, ойбай, міне, міне, достар, екі көзі, міне мына жақта екі көзі, да, міне, мынау, достар, сақалы, міне, сақалы көріп тұрсыздар ма, міне. Короче, достар, осындай шал өте қорқынышты, бірақ шалға ұқсайды, бірақ достар, білмеймін неге салып қойған Free Fire. Астафыралла, бісміллә, бісміллә. Көрейік қазір, достар. Өте қорқыныш, өзім қорқып үйде бір өзім до того. Мен, достар, мынау достарым қасына келген балдарым. Короче, көріп тұрғаныңыздай, міне осындай, достар, осындай Починоктың нет, біздің көріп тұрғандарыңыздай Починоктың мостында тұрмыз. Иә, қараңыздар, сенбесеңдер көріңіздер, достар, барып бәрі. Ал, достар, біз топ 4-ке кеттік. Иә, достар, тағы да мен сіздерге көрсетейін. Мына қараңдар, достар, мен факторы жаңағынан кетіп бара жатыр едім. Достар, мынау не, достар, мынаған түсінбедім, достар, мынау не? Мынау маймылға ма или пришельцке бір нәрсе ұқсайды, достар, қараңдар. Көріп тұрсыздар ма, бір нәрсе түрі достар, көрсетсе, мынау басы сияқты, мына аяқты, екі аяқ. Өте маймылға ұқсайды, достар. Мына жақта да сондай, достар, қараңдар, міне. Мына жақта да дәл сондай копия қылып істеген, достар. Мен бұған түсінбедім, достар, бұны да комментарий жазып кетіңіздер, жарай ма, достар, өйткені, достар, білмей тұрмын не екенін, пришелец па. Короче, қараңдар, жеке өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, вообще, достар, не болды, достар, комментарий бәрін жазып кетіңіз, смело лайктарыңызды басып кетіңіз, ана тіркеліп кетіңіз, ал, достар, біз кеттік. Иә, досым, егер саған осы жаңадан шыққан видео ұнаса, өтініш, қиын болмаса бір кіттай ғана бір көмегім болсын, лайк басып кете салшы. Сіздерге білемін мен, өте қиын емес, өйткені кіттай ғана бұл лайк басасыз, комментарий жазып кетесіздер. Болды, нем бар, мен видео андас шығарып тұрамын, сол ғана, ал сіздер оны баса алмай отырсыздар. Өтініш, достарым, егер сіздерге қиын болмаса, давайте лайктарыңызды басып кетіңіз. Мен сіздерге жорғадан түсіріп, достар, осы видеомды, достар, дайындап отырмын. Яғни неге бұл, достар, топ 5 демес, өйткені топ 4, өйткені, достар, мен уже, достар, желание ұрмай кетті, қорқып кеттім, достар. Иә, сол үшін, достар, уже Free Fire'ға желание жоқ болып кетті, достар. Иә, өздеріңіз түсіріп кетсеңдер, достар, өздеріңіз де желание түсіп кететін сияқты, достар. Иә, осы видео, достар, әрине лайктарыңызды басып кетіңдер және де подписаться етіп арнаға, достар, жазылып кетулеріңізді сұраймын, достар. Ал, досым, егер осы саған видео ұнаса, көп-көп рахмет. Егер тағы да осындай бір видеолар шығар десеңдер, хайлайтс болсын, любой болсын, достар, шығар десеңдер, любой комментарий жазып кетіңдер. Мен оқимын, ответімді қайтарамын. Иә, болды, досым. Басқа ештеңе керек емес. Тек лайк басып комментарий жазып кет, ұнаса, ұнағанын жаз, ұнамаса, ұнамағанын жаз. Әйтеуір маған лайк басса болды, достар. Давайте сізбен лайк басамыз. Ал, досым, пока-пока, чао. Two.